Тәуелсіздік жылдары өңірдегі құрылыс жұмыстарының көлемі 12 мың есеге артып, 173 миллиард теңгені құрады. 6 миллион шаршы метрге жуық тұрғын үй қолданысқа берілді. Облыс аумағында мемлекеттік бағдарламалардың сәтті жүзеге асырылуының арқасында жаңа шағын аудандар бой көтерді. Өңір тұрғындарының сапалы ауыз сумен қамтылу көрсеткіші 31%-дан 88,4%-ға дейін артып отыр. Еліміз егемендік алғалы бері құрылыс саласындағы жетістіктер туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте айтылды. Өңірде жыл санап тұрғын үй құрылысы қарқын алып келеді. Табыс деңгейі әртүрлі азаматтардың баспаналы болуына шынайы мүмкіндік туды. Мұның бәрі Нұрлы жер, 7-20-25 және Бақытты отбасы мемлекеттік бағдарламалар арқасында іске асырылуда. Тәуелсіздік алғалы бері облыс аумағында 5,9 миллион шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілген. Жалпы соңғы 10 жылда тұрғын үй құрылысы мен инженерлік коммуникациялық желілерді жүргізуге 109,5 миллиард теңге қаражат бағытталып, 683,5 мың шаршы метр баспана салынды. Вот за вот этот период нашей независимости с 90-х. 1990 жылдардың басынан бастап күні бүгінге дейін Бас Қазақстан облысында тұрғын үй құрылысының көлемі 12 мың есеге артты. Бұл бағыттағы жұмыстарға барлық қаржы көздерінен қажетті қаражат тұрақты бөлініп келеді. Егемендіктің алғашқы жылдарында баспана салу бағытына бар болғаны 14 миллион теңге бағытталса, қазіргі таңда бұл салаға жұмсалатын қаражат көлемі 173 миллиард теңгеден асып жығылады. Бұл облыс үшін айтарлықтай жоғары көрсеткіш деп санаймын. Еліміз егемендік алғалы бері өңірдің денсаулық саласында 103 нысан бой көтерді. Сонымен қатар 126 жалпы орта білім беретін мектеп, мектепке дейінгі 18 ұйым, 5 дене шынықтыру сауықтыру кешені салынды. Халықты сапалы ауыз сумен қамту үшін Ақбұлақ және Нұрлы жер бағдарламалары бойынша мемлекеттік бюджеттен 32,9 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды. Нәтижесінде 232 ауылдық елді мекен таза сумен қамтылып, 4000 шақырымнан астам су құбыры желілері қайта қалпына келтірілді. Осылайша өңір тұрғындарының сапалы сумен қамтылу көрсеткіші 31%-дан 88,4%-ға дейін артты. Басқарма басшысы бұл бағыттағы түйткілді жайттарға да тоқтала кетті. Біз жыл соңына дейін қолданысқа берілуі тиіс 20 нысанның 11-ін ғана тапсырғалы отырмыз. Бастапқы жоспар бойынша кемі 16 нысанды аяқтау көзделген еді. Бұл жұмыстарға қарастырылған қаражат республикалық бюджеттен де, жергілікті бюджеттен де 100% толық аударылды. Дегенмен ауыз сумен қамту бағытында 5 бірдей тендерді ұтып алған жезқазғандық мердігер мекеме, дәнекер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысты тиісті деңгейде атқармай отыр. Барлық нысандағы құрылыс жұмыстары бекітілген кестеден кеш жүргізілуде. Атқарылып жатқан жұмыс сапасы өте нашар. Жалпы тәуелсіздік жылдары құрылыс саласы қарқынды дамыды. Құрылыс материалдарын ірі панельді құрастырылымдар, темір-бетон өнімдері мен полиэтилен құбырлар шығаратын ірі зауыттар салынды. Осылайша ішкі нарықты жергілікті өнімдермен қамту ісі жолға қойылды. Аяужан Кереева, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.